Қошақаным мен, құлыным, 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 Алла бере салған. Сәлем! Сіздер бүгін жеті адамбыз деп ойладыңыздар ма? Ал мен ше? Мен бар екенімді білмей қалдыңыздар ма? Менің сүйікті ата әжелерім, мен анамның құрсағындамын. Аташым, сізді мерейтойыңызбен құттықтаймын. Мен өзім сізге сыйлықпын ғой, иә? Мені де әпкемді ойнатқандай жұмыстан соң келіп ойнатасыз ба? Шанамен сырғанап, горкаға апарасыз ғой, иә? Әжетайым, беліңіз ауырып жүр ме? Ауырмаңызшы. Мен келгенше ем алып үлгеріңіз, иә? Себебі сізде бір емес, екі немере болады. Уайымдамаңыздар, сіздер үлкен ата әже болған кезде біз де сіздерді еркелетеміз. Нағашы атау, маған бақтан алма, клубника теріп қоя беріңізші. Бірақ мен келгенше анашым барып бәрін жеп қоюы мүмкін. Үйге көп ойыншық алып қойыңызшы. Мен қонаққа келгенде ойнатасыз ғой, иә? Нағашы әжем, маған агуша, сок, мармелад алып қойыңызшы, бәрін жеп қоям. Маған да оладушки, блинчики пісіріп бересіз бе? А, мен ең басты адамды ұмытып кетіппін ғой. Раяна әпкетайым, мен сені қатты люблю. Мен келгенше ойыншықтарды сындырмай күте тұршы. Бірге ойнаймыз ғой. Мамамыздың ішін сүйіп, маған сәлем жолдап жүргенінің бәрін сеземін. Мені күт, бетіңнен сүйдім.